Өткен жылы педагогтар қатарына 500-ге тарта жас маман қосылды. Олардың 400-ге жуығы елді мекендердегі мектептерге аттанды. Ұстаздар қауымы үшін өткен жыл педагогтар мәртебесі туралы жаңа заңның қабылдануымен ерекшеленді. Алқа отырысында білім беру саласындағы түйткілдерді шешу мақсатында атқарылып отырған жұмыстар да айтылды. Мәселен, бүгінде өңір бойынша 3 апатты мектеп пен 3 ауысымды 12 білім ошағы бар. Оны шешу мақсатында бүгінде қала мектептері жанынан қосалқы ғимараттар салынуда. Сонымен қатар, Целиноград ауданының бірнеше ауылдарында жаңа мектептер бой көтермек. В этом году биыл Төңкөріс ауылында балабақша құрылысы аяқталады. Сонымен қатар Көкшетау қаласы мен Целиноград ауданындағы Қоянды ауылында мектепке дейінгі екі тәрбие ошағының құрылысы басталды. Целиноград ауданындағы Қажымқан мен Қояндыда екі мектептің құрылысы жүріп жатыр. Биыл пайдалануға беріледі деп жоспарлануда. Ағымдағы жылы облыс орталығындағы үш мектепте үш ауысымда оқу мәселесі күн тәртібінен алынады. Себебі сол мектептердің жанынан қосалқы ғимараттар салынуда. Сөйтіп, 3 жастан 6 жасқа дейінгі балғындарды мектепке дейінгі біліммен қамту мәселесі 100% шешілді. Бұл ретте Целиноград ауданының жетістігі мол. Себебі ауданда жаңа балабақшалар мен мектеп құрылысы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асырылған. Алқа отырысына әр ауданның білім бөлімдерінің жетекшілері қатысып, жетістіктерімен бөлісті. Аудан бойынша білім сапамыз 65,2% құрайды. Бұл өткен оқу жылының деңгейінен 4% жоғарыда көтерілді. Оқушылардың білім сапасы педагогтардың кәсіби шеберлігіне тікелей байланысты. Бүгінгі күні мұғалімдердің біліктілігін арттыру тәсілі түбегейлі өзгерді. Ауданның жалпы білім беру ұйымдарында оқу-тәрбие процесі 2136 педагог жүзеге асырады. Жаңа жүйе бойынша аттестациялаудан 1417 педагог немесе қазіргі процентпен шығатын болсақ 66,3% өтті. Алқалы жиында білім беру саласындағы бірқатар түйткілді мәселелер де айтылды. Бұл мектептегі тамақтану, оқушыларды оқу құралдары мен және мектеп автобусымен қамту. Сонымен қатар білім ошақтарында соңғы модификациядағы кабинеттер ашу, бейнебақылау камераларын орнату, сандық технологияны енгізу. Жиында білім беру саласындағы мәселелерді шешуге мемлекеттік жекеменшік әріптестік тетігін барынша пайдалану қажеттігі айтылды. Бибінұр Амырханқызы, Бауыржан Смағұлов, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.